Алло, Миша, е, сен мені қайда жібердің, е? Не деген шоқал, жол емес қой анау, шоқал. 10 рет құстым мен, 10 рет, білесің бе? Е, құсып жатырмын дейді. Так, шығайық әйтеуір, әзер надоел. Ой, асфальттың шаңын жинайтын болдым ғой. Филипп, нентақа киіп алыпсың ғой. Қайда шақырғансыңдар мені, сарайға ма? Жоқ, шола. Миғла, цвет настроения синий емес, қара. Қара? Не киіп алғансың, е, басыңа? Аяғыңа да нөптенбей. Осыны қой, қолыңды қой. Дұрыстап қой. Қойдың ба? Молодец, мә ручкаңды. Е, холодильникті ашшы. Каша. Қыцық. А? Мені қара, біздің холодильнигіміз. Қош келдің. Қайда алып батсың мені? Клип түсіру үшін, йоу. О, киім көп. Так, мынау саған бар ма? О, осы жақсы. А, тату салғанда жаман ауыртады екен. Бөркімізді шешейік. Түсірме мені, түсірме, дайын емеспін. Капоттан чемодан шығар. Ұрынба бөркіме, ұрынба. Тиіспе. Е, мынау менің қызым ғой. Блэкстар өртеніп жатыр. Нан илеп білесің бе? Жоқ. Тек наны білемін, жұмыртқа салуды. Қола! Үйренде жирен тісті былай жуады. Қалай, қалай? Былай, былай қара. А, былай. Бер ақшамды. Камераны басамыз, камера атып шығады. Сосын барып қыцық деп түсеміз ғой. Кім пельмен жейді? Е, Егор Крид. Ау, жаным, маған қара. Мә саған. Не? Пытақ. Осымен видео аяқталды. Кімге видео ұнады, сол лайк, подписка басып кетіңдер, комментарий жазып кетіңдер. Мен тағы да осындай енді музыкальный клиптер шығып жатса, тағы да осындай типа дауысын азайтып тастап, приколдар шығарамын. Енді келесі кездескенше.